Армыстар хва 24 арнасында жаңалықтар уақыты студияда Қуанша Санқызы. Бүгін Екібастұзға күн соңына дейін толық жылу беріледі. Таңғы 8-дегі ақпаратқа сүйенсе, қалған 11 үйдің жылу желілері жөнделіп жатыр. Қаланы жылуға қосу жұмыстары түні бойы жүргізілді. Мәселен, Сәтбаев көшесіндегі 8-ші үй жертөлесінің жылу жүйесі қалпына келтірілді. Одан кейін қатып қалған батареялар ауыстырылды. Кәріз жүйесі тазартылды. Жұмыс мұнымен бітпейді. Ортақ іске құтқарушылар да тартылған. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті гарнизонның 25% Екібастұзда жүр. Астана қаласы, Ақмола, Жамбыл, Қарағанды облыстарының әскери бөлімдері көмекке келді. Үйлер жылуға қосылғанмен бірден жылынып кетпейді. Сондықтан коммуналдық апаттан зардап шеккен адамдарды қалын көрпемен жылытқыш құралдармен қамтамасыз ету әлі де өзекті. 36 адам, содан кейін вахтовка 12 келді, және де басқа мына жылтатын пушка деген болады. Сонда алып келді, агрегаттар алып келді, сосын софит алып келді. Оның бәрілігі бізде енді, бұл айтқанда қала үлкен ғой. Оқиға болған үйлер көп, апатқа түскен үйлер көп, соның бәрілігін дейтін жылыту және жөнейту жұмыстарын өткізу үшін сол күштер келіп отыр. Тұрақтандыру қорлары жұмысында үш кезеңдік жаңа тәсілдер қолданылады. Биыл азық-түлік инфляциясына қант пен жеміс-жидек және көкөніс өнімдері бағасының күрт өсуі әсер етті. Жаңа тәсілдер маусым аралық кезеңде көкөніс бағасын бірден қымбаттатпай, келесі маусымға дайындық кезінде негізгі азық-түлік өндірушілеріне қолжетімді қаржы бөлу мақсатында қолданылады. Тесті ұсыныс азық-түлік бағасы мәселелері жөніндегі кеңесте айтылды. Шетел шараларда делдалдарды анықтау және баға тізбегін талдау жөніндегі өңірлік комиссиялардың жұмысы әлі де нәтижесіз. Жиында бұл мәселе де талқыланды. Премьер-министрдің орынбасары, сауда және интеграция министрі Серік Жұманғаринның айтуынша, өңірлік комиссиялар өздерінің негізгі функцияларын орындамайды. Дәл осы кезде жедел және уақытылы жұмыс істеу қажет. Атырау облысында балық шаруашылығын өркендетудің үш жылдық бағдарламасы жүзеге асырылады. Биыл Каспий теңізінен Қиғаш және Жайық өзендерінен 12 мың тоннаға жуық балық ауланды. Оның 11 мың тоннасы өнделіп, алыс жақын шетелдерге экспортталды. Бүгінде Атыраудың балығы Өзбекстан, Ресей және Израильде үлкен сұранысқа ие. Ендігі мақсат экспорт көлемін көбейтіп, шағын шаруашылықтарды ірілендіру. Құрманғазы ауданында балық шаруашылығын өркендету үшін алдағы 2 жылда құны 3,8 миллиард теңге болатын үш жаңа инвестициялық жоба жүзеге асады. Былтыр жылдан бастап балық шаруашылығы дамыту бағдарламасы қабылданды. Соның ішінде 80% тауарлы балық өсіруге бағытталған. Осы ретте біздер қазір Атырау облысы әкімдігі өңірімізде тауарлы балық өсіру бойынша жұмыстар қолға алынып, жұмыстар жүргізілуде. Қазір бізде 9 жоба дайындалып жатыр. Соның ішінде 2 үлкен жобада, қалғандар енді 7 шағын жоба. Бұл жобалар 2025 жылдар аралығында жүзеге асырады деп жоспарлап отыр. Абай облысында жыл басынан бері мыңнан астам бала оңалту шараларынан өтті. Биыл семейдегі перзентхана жанынан 2 бірдей оңалту орталығы ашылған. Тұңғыш президент қорының қолдауымен жұмысын бастаған мекеменің бірі 3 жасқа дейінгі, екіншісі 3 жастан 18 жасқа дейінгі денсаулығында ақауы бар балаларды қабылдайды. Бір мезетте 100 адамға тегін медициналық қызмет көрсетеді. Әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры өңірлік филиалының дерегінше 2022 жылы аймақтағы оңалту шаралары үшін 2 миллиард теңге бөлінген. Ал келесі жылы бұл мақсатқа 3 миллиард теңге бөлу жоспарланған. Осы оңалту орталығында біздің Абай облысының шет жақтандағы райондардың кішкентай нәрестелер осы жерге келіп 21 күн өзінің емінің реабилитациясын алуға мүмкіндіктер бар. Негізі осы оңалту орталығы сол үшін ашылған. Себебі енді шет жақтағы райондарда, шетірдің жерлерде енді осындай көмекті жеткізу қазір қиындау болып тұр. Балалар ем алғаннан кейін бізде өте көп жақсы нәтижелеріміз бар. Осы бір жылдың ішінде кейбір балалар бір емес, екі рет, үш рет ем алғандар бар, 2-3 курс. Жүрмеген балалар бірінші қадамдарын жасап жатыр, басын ұстамаған балалар басын ұстап, сөйлемеген балалар бірінші сөзін айтып, соған ата-аналары қуанып жатыр. Олармен қоса біз өзіміз де қуанамыз.
Қарағанды облысындағы мектептердің тек 50% ғана ішкі істер министрлігінің жедел әрекет ету орталығына қосылған. Мұның өзі жемқорлыққа қарсы қызмет жүргізген жұмыстың нәтижесі. Жедел уәкілдер мектептердің бейнебақылау құрылғыларын тексеріп, бірқатар кемшілікті анықтаған. Мысалы, осы жұмыстарды жүргізуге тиіс қызмет көрсетушіге бюджет есебінен 300 миллион теңге бөлінген. Алайда білім ордаларының барлығы бұл жүйеге қосылмаған. Сондай-ақ бақылау камераларының сапасы сын көтермейді. Отыр оқу ағарту министрі Асхат Аймағамбетов мектептердегі бақылау камераларын ішкі істер саласының жедел басқару орталығына қосуды тапсырған. Дегенмен бүгінгі күні облыстағы 600 мектептің тек жартысы ғана құқық қорғаушылардың бақылау орталығына біріктірілген. Полиция департаменті жанындағы жедел басқару орталығында сондай-ақ полиция қызметінің кезекші бөлімдерінде 284 мектептің бейне бақылауы көрсетіліп тұр. Кей жерде интернет дұрыс жұмыс істемейді, кей жерде техникалық қиындықтар туындап жатады. Сондықтан барлығы түгелдей қосылған жоқ. Біз қазір қызмет көрсетушіге келісім бойынша жылдың соңына дейін барлық мектепті қамтуымыз керек деп талап қойдық. Шығыс Қазақстандағы Алтай қаласында мемлекеттік тілде толық білім беретін бір ғана мектеп бар. Оның өзі қала шетінде орналасқан. Ал шаһарда соңғы жылдары балаларын қазақ тілінде оқытамын деген отбасылар саны көбейіп келеді. Сондықтан олар бірнеше жыл бойы қала орталығындағы орыс мектептерінен қазақ сыныптарын ашу туралы бастама көтеріп келген. Жұрт өтініші жерде қалмады. Қазақша оқып жатырмын. Амина сияқты бірнеше бала бел Алтай қаласының қақ ортасындағы нөмір 11-ші орыс мектебінің қазақ тілді даярлау сыныбына және бірінші сыныпқа қабылданды. Қазір бүлдіршіндер ана тілінде тақпақ жаттап, әліпбиді үйреніп, бір-бірінен қалыспай білімдеріне сусындап келеді. Ата-аналар да орталықтан мемлекеттік тілдегі сыныптар ашылғанына ерекше қуанышты. Мәселен, Гүлнар Ақтанова бұл сұрақты талай рет көтеріпті. Ақыры кішкене немересін ертіп, қаланың екінші басына сабылмайтын болды. Қалада жалғыз қазақ мектебі бар. Оны біз балаларды ана алысқа апарып әкелу өте қиын болды. Содан 2 жыл бұрын біз бұл мәселені көтеріп, енді міне ашылды. Өте қуаныштымыз. Осыған қамқорлық көрсетіп, осыған атсалысып, ашып, мен бірінші класс асып жатыр. Өте қуаныштымыз. Әзірше мұнда 2 ақ сынып ашылған, алайда болашақта сұранысқа қарай бұл көрсеткіш өзгереді. Яғни алдағы жылдары балалар бастауыш сыныпты толықтай осында аяқтауы ықтимал. Қала былай үлкен болғандықтан бір ғана қазақ мектебі мен өз басым жеткіліксіз деп ойлаймын. Өйткені осы біздің мектепте бастауыш қазақ сыныбын ашқаны дұрыс. Ата-аналар үшін де, жалпы қаланың тұрғындары үшін де. Алтайда мемлекеттік тілде білім мен тәрбие алуға сұраныстың артып келе жатқанын айқындайтын тағы бір дәлел балабақшалардағы қазақ тобының көптеп ашылуы. Мәселен, мына жекеменшік мектепке дейінгі мекемеде осыдан 8 жыл бұрын бір ғана қазақ тілді топ болса, қазір бірнешеу. Келесі жылы тағы көбейту жоспарланыпты. Балаларына мемлекеттік тілді үйреткісі келген өзге тілді азаматтар саны да артып келеді екен. Сондықтан оған да назар аудармақ. Ата-аналар керісінше өздері айтады, оқысын, біз мемлекеттік тілді меңгергенін қалаймыз, барсын деп. Осындай бағытпен, осындай қарқынмен дами беретін болса, сұраныс көбейетін болса, әрине неге ашпасқа. Айта кетсек, осы Алтай ауданы Жаңа Бұқтырма кентіндегі қазақ тілді мектептің мүшкіл жағдайы туралы осыған дейін бейнематериал көрсеткен едік. Енді келер жылы бұл мәселеде шешілмек. Қалашықта жаңа қазақ тілді білім ордасының құрылысы басталады. Эльмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Шығыс Қазақстан облысы, хабар 24. Жамбыл облысында ауыл тұрғыны қоқысқа тасталған заттардан жұмыртқа салатын лотоктар шығарады. Қағаз қалдықтарын кәдеге жаратқан кәсіпкер тәулігіне 40 мың дана тауар өндіріп отыр. Әрі 21 адамды жұмыспен қамтыған. Цехтің жұмысымен аймақтағы әріптесім танысты. Еліміздегі санаулы кәсіп түрін қолға алған Мейірбек Құрманбеков Жамбыл ауданының тұрғыны. Ол қағаз қалдықтарын қайта өңдеуді бірнеше ай бұрын бастаған. Аудан орталығынан 6 шақырым жерде орналасқан цех тәулігіне 3 тонна тұрмыстық қалдықтарды өңдейді. Кәсіпкердің сөзінше, кәсіптің бұл түрін баласы Қытайда оқыған уақытында сол жақтан тың технологияны үйреніп келген. Сол жақтан осы технологияны алып келді, содан осыны соғып өзімізді қосатынды қосып алатынды алып осыны шығарып отырмын. Бүгінде шағын кәсіпорында 21 адам екі қолға
бір-бірік тапқан жалақыларда жаман емес 150 мың тенге. Әрі мекеме жұмысшыларын тегін тамақпен қамтып отыр. Шағын цех тәулігіне 40 мың дана латок шығарады. Бұл газбен отал электротендермен ұстайды. 200 градус температурада, 24 сағат тоқтамайды. Бұл пештің ерекшелігі, бұл өзі бұндай технологиямен Қытайда 40 метрлік. Біз өзіміз тағы 20 метр қосып, сапасы өте жақсы болып шығып атыр. Біз 60 метр. Кәсіпкер өнімін еліміздің 5 өңіріне саудалауда, алдағы уақытта тағы бір цех ашу жоспарында бар. Енді ол сұраныстағы тауық етіне арналған бір реттік ыдыстарды өндірмек. Облыс көлеміндегі бірден бір жаңағы инновациялық жоба десек болады. Бұл жобаға да әкімшілік тарапынан кезінде жер берілді. Басқа да қолдаулар, мынау несие бағытында жаңағы қандай банктерде қандай шарттары бар, сол бойынша сүйемелдеу жұмыстары жүргізіліп тұрады. Ауыл азаматы қағаз қалдықтарын өңдейтін цехті толықтай өз қаржысына тұрғызған. Әлі де ойға алған тың жобалар жетерлік дейді. Енді мемлекеттен қолдау болады деген сенімде. Мерей Байы, Тимур Сейлхан, Руслан Ахатілі, Хабар 24, Жамбыл облысынан. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Үндістандағы ауаның ластануына қатты алаңдап отыр. Мәселен, Нью-Делиде қауіп көрсеткіші ең жоғары деңгейге жеткен. Жағдай күрделенген сайын тыныс жолы ауруларына шалдығатын тұрғындардың қатары жылдан жылға көбейіп барады. Әсіресе қыс уақытында ауа көп ластанады. Көшеде жүріп тұру былай тұрсын, үй ішінде демалудың өзі қиындап кеткен. Жергілікті билік ахуалды ретке келтіру үшін біраз бастаманы қолға алды. Мысалы, қоғамдық көліктер экологияға зиян тимейтін таза отынды қолдана бастады. Бірақ мұның еш көмегі болмай, тауқымды әрі шұғыл шешімдер қабылдап, жағдайды қалыпқа келтірудің қамына кірісу керек деп сарапшылар айтады. Ауаның ластануы тек Нью-Делиде ғана емес, Үндістанның барлық солтүстік өңіріне ортақ өзекті мәселеге айналған. АҚШ-тың 44 штатында тұмау тез тарап жатыр. Дәрігерлер биыл сырқаттану бұрынғы жылдарға қарағанда ерте басталғанын ескертіп отыр. Тұрғындар екпе алып, алдын ала сақтанбаса жағдай ушығып кетуі мүмкін. Әдетте тұмау желтоқсан қаңтар айларында жиілесе, биыл ерте басталды және өзге де вирустардың таралуынан жағдай күрделеніп барады. Өйткені алғыс айту мерекесінде америкалықтар бір-біріне жиі қонаққа барды және әуежайларда халық көп жүрді. Аурудың алдын алу мен бақылау орталығының мәліметі бойынша тұмау маусымы басталғалы 78 мың адам ауруханаға жатқызылған. 4,5 мың адам қайтыс болды, оның 14-і бала. Сондықтан ел тұрғындарына тұмауға қарсы вакцина алу ұсынылған. АҚШ-та 6 айдан асқан балаларға да екпе салуға болады. Тұмаудан тағы да басқа вирустардан сақтанудың жолы тазалық сақтау. Қолды жиі жуып, маска киіп жүру керек. Вакцина алу өте тиімді. Әсіресе балаларға, ересектерге де екпе жақсы көмектеседі. Отбасы мүшесін қорғау үшін барлығы да алса пайдалы болады. Құрттар адамның ұйқы безінің қатерлі ісігін ерте анықтауға көмектеседі. Бұл туралы Reuters агенттігі хабарлайды. Жапондық технологиялық компания Hirotsu Bioscience әлем бойынша алғаш рет осындай технологияға қол жеткізіп отыр. Ғалымдардың айтуынша, құрттар дерт тасушыларының иісін сезсе дереу қаша жөнеледі. Бұл зерттеу дәрігерлерге үлкен көмек болмақ. Алдағы жылдары компания бауыр, жатыр, мойны және сүт безі қатерлі ісіктерін анықтау жолдарын қарастырмақ. Ақпараттар легі осындай, жаңалықтарды арнамыздың 24.кз сайтынан да көре аласыздар. Сау саламатта болыңыздар.